әрбір атана қыздарын қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқыттырмай өсіруді парыз деп санайды. Бүгінгі қызғалдақ қыздарымыз, ертеңгі ибала да инабатты келін, болашақ ана, салихалы әже болары табиғат жолынан белгілі. Сондықтан иманы мен ибасы жүзінен байқалатын қазақ қыздарына ата-бабаларымыз қырық үйден тыйым салып, көзінен таса қалдырмай, тәрбиесіне үлкен мән берген. Әйел шаңырақтың құты, бағы мен берекесі. Отбасының ұйтқысы, тұрмыстың сәні мен салтанаты десек, оны бала кезінен тәрбиелеу бәрімізге міндет. Бұл бағдарламамызды қыз баланың тәрбиесі тақырыбына арнамақпыз. Енді біз тәрбиені бірінші исламнан көреміз дедік, және исламнан ала отырып, осы исламды біздің ата-бабаларымыз қалай ұстанған. Сол ата-бабаларымыздың өмір тарихына қарап, олардың тәртібі, олардың тәрбиесі қалай болды, олар өздерінің бала-шағаларын қалай асырады, оларды қандай тәрбиемен жетілдірді, соған қараймыз. Бізде қарайтын болсақ қазір қоғамда, жалпы ата-бабаларымыздың да айтқан сөзі бар, оны үшін болар бала дейді, оны үшінде баспын дейді, болмас бала 30-ында жаспын дейді. Бұрынғы мен қазіргіні салыстырып қарайтын болсақ, шынында абай атамыздың өміріне қарайтын болсақ, оны үшінде ота құрған. 14-15-інде оның бала-шағалары болған. Ал бізде қазір 30-40-таға ер кісілер, әйел кісілер жүр, бірақ ота құрмаған. Не үшін десең, әлі ерте дейді. 30-ында бірақ әлі ерте деп жүрді. Қазіргі таңда дүниеге шектеліп қалған. Машинасын бердім, үйім бердім, дүниесін бердім. Енді одан басқа не керек дейді? Бұл жерде одан бұрын бірінші тәрбиеңді бер. Имани тәрбиеңді бер, қызым. Қазір не? Дүркіретіп той жасайды, анау пайызға ақшаны алады, сосын екеуі бір жыл тұрады, екі жаққа қарай кетіп қалады. Алла сақтасын. Алла сақтасын. Бұл өте адамды дұрыс жолға алып келмейтін қағидалардың бірі. Тәрбие талбесіктен. Тәрбие талбесіктен басталады. Бұл дегеніңіз, ұл бала болсын мейлі, немесе қыз болсын, 4-5 жасқа дейін ақ жас ұрпақ тәрбиесінің басым бөлігі отбасында беріліп қояды. Бала көргенін қылады. Біз не көрсетсек, болашақта ол соны істейді. Әсіресе қыз балаға да дәл осы жасында ізгілікті үйретіп үлгеруіміз қажет. Енді қарайтын болсақ, бұл біздің ата-бабамыздың келген өнеге. Енді сол ата-бабаларымыз өзі 13-14-інде енді балалы болатын болса, олар 15-16 жасында, яғни өздерінің балаларына ақыл айтатын болғанда. Ал қазіргі қоғамға айтатын болса, қазіргі 15-16 жасар баланың өзіне ақылды бір қонымдырып айта алмайсың да оларға, жеткізе алмайсың. Не үшін? Біреу айтады, қоғам кінәлі дейді. Ал біреу айтады, адам кінәлі дейді. Негізінде бұны қоғамды біз айыптай алмаймыз. Өйткені қоғам адамның ырғағына қарай өмірге. Адамның ырғағына қарай өмір жалғасады. Яғни қоғам адамнан шыққан сөзбен, адамнан шыққан әрекетпен ары қарай жалғасады. Яғни біз түзелсек, сол қоғам түзеледі. Ал біз түзелмейтін болсақ, қоғам еш уақытта түзелмейді екен. Баланы жастан. Жас кезде алған тәрбиенің орны бөлек. Жақсы әдеп, жақсы сөзді қыз баланың бойына көбірек сіңірсе, оның санасы кемелденіп, тәрбиелі де тәртіпті бола түседі. Ерте ес тоқтату қыз балаға тән сипат болғандықтан, оның ақылының толығып, ойлау жүйесінің жақсаруы үшін үлкендер көп еңбектенуі керек. Міне осы тұста ата-ананың әрбір әрекеті, сөзі, қимылы, әдебі және тағы басқа игі өнегелері қызға бірден бір үлгі болмақ. Қыздың тәрбиесінде өте біз сақ болуымыз керек. Балам, сақ бол. Сол үшін үйде бала-шағаның көзінше де отағасы мен жұбайы ұрыспауды тырысу керек осыған. Олар жоқ жерде. Көрдіңіз ба? Олар жоқ жерде тырысу керек, бірақ болған жағдайда да әйел төменде болу керек, төменде болу керек. Сонда қыз тәрбие алады, әкем баяғыда ұрысушы еді, осысың етті. Әкем дөрек ұрысқанда анам үндемей қоя салушы еді. Себебі әйел еркектен төмен екен ғой деген қалыптасады оның тәртібінде. Ертең үйленгенде бала солай өседі, мысалға. Солай өседі. Екеуі енді болмай тұрмайды ғой үйдің ішінде, ыдыс аяқ сыңғырламай тұрмайды. Болған жағдайда да әйел төменде болу керек. Қыз өссе елдің көркі. Шариғатты жете түсінген бабаларымыз Алла нәсіп еткен қыз балалардың дұрыс тәрбиемен бой жетіп, болашақ жар атануына айрықша көңіл бөлген. Қызға қырық үйден тыйым, қала берді қара құлдан да деген қазақ, қыз баласын төрге отырғызып, кісі көзі түседі деп етек жеңі ұзын көйлек кигізген.
Балиғат жасында толған қыз жүз жігіттің арманы болғанымен, өз уақытысы келгенде бір ғана ердің абыройлы да пәк жан-жары болуына қатты мән берген. Өйткені бір қыздың ары дүйім жұрттың абырой айнасы болатын. Тәрбиесіздіктің арқасында қаншама жетім бала қалып жатыр. Әйел жесір қалып жатыр. Кім кінәлі оған? Көбінде ата-ана да кінәлі болады. Үйлену мәселесінде ата-ана да кінәлі болады. Жаңағыдай сөздерді айтсаң, ішіме сыйға, сыртыма да сият десең, ол әлбетте үйреніп алады. Үйлену оңай, үй болу қиын демекші, үй болам деп бару керек. Мен өмірлік жарым, менің жұпты қалалым. Мен жаңа айтып отырмын ғой, Айша анамыз бен пайғамбарымыз сайысам қандай күндерді кешті? Қандай күндерді? Айша разияллаһу анха анамыз сонда сен мені бақпай деген қақпайдан кетіп қалмады ма? Алла елшісі саллаллаһу алейхи ва саллям кімде кімнің үш қызы болып, қиындықтары мен қуаныштарына төзіп сабыр етсе, Алла ол адамды ұжмаққа кіргізеді деп айтты. Сонда сахабаларының бірі: "Уа Алланың елшісі, егер екі қызы болса ше?" деп сұрайды. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям екі қызы болса да солай деп жауап берді. Балиғатқа дейінгі жаста оған ешқандай жүктелмейді. Бірақ сол аралықта біз ешқандай жүктелмейді екен деп бала шағамызға үндемей қойып емес, сол балиғатқа дейінгі өмірге дайындау. Яғни Аллаһ тағала өзінің құлын біледі. Кез келген нәрсе пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям өзін пайғамбарлықты бір деп берген жоқ. Оны дайындады да. 40 жасына дейін дайындап пайғамбарлық берді. Сол сияқты бізге ол аралықты Аллаһ тағала дайындау аралығы деп берді балиғатқа дейін. Яғни бала есін жиған кезде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады өзі. Біз шариғатта қыз баласы 9 жаста балиғатқа дейміз, ер баласы 12 жаста дейміз. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям ер жігітті 7 жаста намазға шақырды деп. Балаларыңды, жалпы балаларыңды 7 жасқа намазға егер шақырмаса, оларды ұрыңдар деді. Яғни ауыртпайтындай қылып, яғни сөгіс арқылы оларды намазға шақырды. Яғни біз сол аралықта бала шағамызды үндемей қоймай тәрбиелеуіміз керек. Және бала жалпы сол балиғатқа дейінгі аралықта санасы тез қабылдайды екен баланың. Ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілесің. Аналар қыздың киім киісіне, жүріс тұрысына мән беріп, қай ортада болсын, өзін қалай ұстау керектігін құлағына құйып отырған. Қызының алдында әкесін асқар таудай құрметтеу шарт. Отағасының айтқанын екетпей, оның қадір қасиетін балаларының алдында арттыра түскен ана осындай іс-әрекетімен қызға өмірлік тәлім береді. Мұны көрген қыз да ертеңгі күні ер адамның алдында қия баспайды. Болашақ жарын, яғни балаларының әкесін қастерлеп өтері анық. Қазіргі қоғамда сол көрініс таппай жатқан нәрсе, біз бала шағамызды рухани азықпен азықтандырып жатырмыз ба, жоқ әлде, жоқ әлде материалдық нәрсені ғана беріп қойып жатырмыз ба? Соған мән беруіміз керек. Яғни қазір көп әке-шешеден сұрайсың, не істеп жатсың? Бала шағамды бағып жатырмын, тәрбиелеп жатырмын деген сөз емес. Енді біз не істеп жатсың деп сұрайтынымызда бала шағамды бағып жатырмын дейді. Яғни дұрыс, адам жалпы хайуанды да бағады емес пе? Яғни адам хайуанды қалай бағады? Оның жемін береді, болды. Хайуанға ақыл айта алмайсың, сен мынаны істе, мынаны істе деп. Өйткені ол түсінбейді. Ал сол сияқты біз қазір бала шағамызда хайуанды бір тәрбиелеп жатқандай болып қалдық та. Ақыл айтпаймыз, тек киім көйлегі көк болса, қарны тоқ болса болды дейміз, жібереміз. Ақыл жоқ. Біз жұмысымыздан келген кезде тек жұмысымызды ғана ойлай бермей, бір сағат жай әшейін жарты сағатты уақытымызды бөліп баламыздың тәрбиесіне көңіл бөлсек. Яғни кезінде ата бабамыздың өзі есті қыздың етегі ұзын болады, және шешесіне қарап қызын ал, сол сияқты қызды қырық үйден түйу деп дастархан басында отырған кезде қызым мынаны былай істе, мынаны былай істе, үлкеннің алдын кеспе деп дастархан басының өзінде қыз балаға тәрбие беріп отырған да. Ал сол тәрбиені көрген қыз ол ұятшаң болып, ұятты жерін қорғай біліп, ер адамға тік қарай алмай, және ер адамға артымен жүрмей, тек ер адамның алдына шықпай оның артымен жүретін болғанда. Шеше тұрып қыз сөйлегеннен без, әке тұрып ұл сөйлегеннен без. Қазақта қандай мақал бар? Қызым, барған жеріңе тастай батып, судай сіңіп кетті деді. Қызым, бақытты болам деме, сол елді бақытты қылам деп бар деп өстіп тәрбие берген біздің қыздарға. Қызым, өзіңнің бақытыңды ойлама, сол әулеттің бақытын ойла деп барғанда, тастай батып, судай сің деген мақалдың өзі, бұның астарында қаншама тәрбие жатыр. Осының өзі жетіп жатыр қыз балаға. Түсінігі бар қыз балаға. Ал енді Құран, иман, исламмен тәрбиелеген қыз болса, ол міндетті түрде
ол ертең барған жерін бақытты қылады. Өзінің өмірін соңға дейінгі өзінің жолдасына, яғни тұрмысқа дайындау деген нәрсе бар. Ол да бір ұлы тәрбиелердің бірі. Жалпы ол қызға, өзінің асырап отқан қызға анасы біріншіде өзіндегі барлық нәрсені жеткізіп, тәрбиесін көрсетеді. Өйткені бүгінгі қыз болашақ ана дейді. Әрбір қызды біз ана іспетті көруіміз керек та. Яғни сен ертең ана боласың. Ана осындай мәртебеге жеткен зат. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям жәннат ананың табанының астында сол хадиске сай күйде қызымызды дайындасақ, ол қыз ары қарай өзінің өмірін өте ардақты ана күйінде кешіп өмірін тәрбиелеп өткізеді. Жалпы қыздың қазіргі осындай тәрбиелерді алмау себепті қазір не дейміз? Өзінің өміріне ары қарай карьера дейді ма, сонда қуып кетіп жатыр да, яғни не, ары қарай тұрмысқа шығу дегенді ойламайды, тек жұмыс, басқа өмір сүру керек, ананы істеу керек, мына машина алуым керек, үй алуым керек деп, қазір 30-40-45 жастағы әлі тұрмысқа шықпаған бойдақ қыздар жеткілікті. Отбасын қызғанбаған бізден емес. Бүгінгі таңда көптеген ата-аналарға қарап жағаңды ұстайсың. Қызының белі бесіктен шықпай жатып, ашық-шашық киіндіріп, сән қодырып өсіреді. Көптеген аруларымыз көктем шыға кіндік тұсын ашып жүруді сәнге айналдырған. Бұл үлкен қасірет. Ана бойымен балаға дарыған жағымсыз қасиеттен ұрпағымыз уланары сөзсіз. Әйел болудың, ана болудың Алланың сыйлаған баға жетпес бақыт екенін қара көздеріміз түсінсе игі. Қызға қырық үйден тыйым сал, одан қалды қара қолдан тыйым сал деді. Өзіміздің қыздарымызды қызғануымыз керек. Әйелдерімізді қызғануымыз керек. Бір хан, үлкен патша өзінің екі тыңшысын екі елге жібереді. Екі елге жібереді. Сонда әлгі патшаның айтқан сөзі дейді. Екеуің 3-4 жылдай сол жақты барлап келесіңдер. Тыңшы болып, екеуі келет, барлаушы екеуі келет тыңдап. Сосын біріншісінен сұрайды, қалай екен дейді. Сен барған елдесе, ей ханием дейді. Ол елде әйелі мен еркегі бірге отырып алып тұрып, ол білген нәрсені істей береді екен дейді. Жалаң бұт, жалаң бас, зина деген қаптап кеткен ол елде пален түгілен деп жаңа патшаға айтса, бұл елді алу оңай екен дейді. Сенікі қандай десе, сонда анау айтады дейді, ой ханием деп айтты дейді. Бір қыз көрмедім деп айтқан екен. Бұлар елдеріне бөтен адам келсе, қыздардың абыройын жасырып қояды екен. Олардың қызына қарап болмайды дейді екен. Қатты қызғанады қыздарын дейді екен да. Осы елмен құда боламыз деп айтқан екен. Таяқтың екінші ұшы әрине ер кісілерге келіп тиеді. Себебі Құран кәрімде ер кісілер әйелдерді басқарады деп айтылған. Анасын, әпкесімен қарындасын, әйелін және өз белінен шыққан қызын қызғанбаған еркекке хадистерде дәй юс деген жағымсыз атау берілген. Өзіне қатысы болған әйел затын қызғанбаған еркек ұжмақтың иісінде сезбейді деген хадис мәтіні осыған дәлел болады. Қорыта айтсақ, қыз балаға отбасында имани тәрбие беру жауапты да сауапты істерден. Әлпештеп өсірген перзенттеріміздің бойына иман шуағы мен ізгілік дәнін неге білсек, дұрыс тәрбие берген боламыз. Ендеше, қыз баланың тәрбиесіне қатысты бұл бағдарламамызды төмендегідей жолдармен түйіндесек болады. Қыз бала балиғат жасына жеткенге дейін тәрбие алғаны жөн. Бой жеткен қыз етек жеңін жинауы керек. Қызға 40 үйден тыйым. Қыздың тәрбиесіне ана да, әке де бірдей атсалысады. Әйел затын бөгде ерлерден қызғануымыз қажет.